Талдықорғанда сөмке түбіндегі құпия қалтада 1,5 келі есірткі затын жасырып жүрген шетел азамат ұсталды. Күдікті ТМД елдерінің бірінің азаматы. Біздің елде бұрын сотталған екен. Қазір ол уақытша ұстау уақытысында отыр. Күдіктенді ірі көлемдегі есірткі затын заңсыз сақтап, таратумен айналысқан үшін заң алдында жауап беретін болады. Астаналық оқушылардың алтын бұйымдарын қолды қылып келген алаяқ ұсталды. Ата-аналар әлдегімнің балалардың алтын әшекейлері мен планшеттерін қолды қылған жазып арыз түсірген. Тәртіп сақшылары шұғыл іздестіріп, 22 жастағы қостанайлық азамат ұстады. Күдікті өзін тәжірибеден өтіп жүрген инспектор ретінде таныстырып, қарсылық көрсеткендерге заттарыңды ата-анаңа табыстаймын деп сендірген. Қазір сотқа дейінгі тергеу жүргізіліп жатыр.